Бүгін дүниежүзілік туризм күні. 1979 жылы Біріккен ұлттар ұйымы жарғысымен саяхат күні бекітілді. Жалпы биыл әлемде 800 миллион адам сапар шеккен, сапар пандемияға дейінгі деңгейге жақындап 96%-ға дейін қалпына келген. Биыл туризмнің әлемдік экономикадағы үлесі 11 триллион долларға дейін жетуі мүмкін. Соған қарамастан мамандар саяхат саласының дамуына тұсау болып тұрған факторлар аз емес дейді. Олар көлік қызметі мен қонақ үй бағасының қымбаттығы, кадр тапшылығы, сондай-ақ табиғи құбылыстар.